Сержан жайлы ел арасында түрлі әңгіме тарауда. Соңғы күндері оның жазбаларынан оқырмандары бірдеңе болайын деп тұр деген ойда жүр. Жақында білесіздер, басталар сәт келді деген секілді жұмбақ сөздері тіпті күмәнді күшейтіп жіберді. Қолдауларыңыз қажет, достар. В общем, бірдеңе білдірейін деп жатыр. Бұл жолы рас, бұл жолы шын болады. Бүгін ертең деп айттым, бірақ таняқ. Ең бастысы бірге боласың. Не істемек? Не білдірейін деп жүр? Көпшілік Сержанның Ақеркеге қайта оралғысы келіп жүргенін байқады. Ол оны ашық айтып жүрген жоқ, бірақ әрекеттері мен астарлы сөздерінен бәрі көрініп тұр. Желіде жариялаған соңғы видеосында ол кейде өткенге қайта оралғым келеді. Бәлкім бір сәтті жіберіп алған шығармыз, бірақ әлі де бәрі кеш емес сияқты деп жазды. Бұл ел арасында Сержан Ақеркеге үйленбекші немесе оны алып қашпақшы деген сыбысты күшейтіп жіберді. Бұған себепте жоқ емес. Ақерке жақында гүл алған сәтін жариялап, бірақ одан ләззат ала алмағанын, біреумен жаңадан танысуға тіпті ниеті жоқ екенін айтты. Бұл сөздер оның әлі де бір адамды күтіп жүргенін білдірмей ме? Ал сол күтіп жүрген адамы Сержан болуы да әбден мүмкін. Сержанның алдымызда үлкен өзгеріс, тосын жаңалық деген сөздеріне қарап, бір жоспар пісіп жетіліп қалған сияқты. Ол қадам жасауға дайындалып жүр. Тек қана уақытты күтіп жүргендей әсер қалдырады. Ақеркемен арадағы реніштің ізі әлі өшпегенімен жүректегі сезім сөнбеген секілді. Соңғы сториесте Сержанның көлікте жүріп, бастайық па? Уақыты келді деп айтуы тіпті елдің күдігін нығайта түсті. Бұл жай сөз бе, әлде нақты операцияның басталар сәті ме? Жақындары да күдік тудырар әрекеттер жасауда. Бұдан соң алып қашу жоспары деген нұсқа одан әрі шындыққа жанасатын болды. Қазір көпшілік Ақеркеге көз тігіп отыр. Ол не істейді? Сержанға қарсы болмай ма? Әлде өзі де осы сәтті күтіп жүрме? Не де болса, алдағы күндері бұл оқиғаның соңы не қуанышпен, не үлкен шумен аяқталуы мүмкін. Сержан шынымен де не бүлдіргелі жүргенін жақында бәріміз білетін боламыз. Бірақ бір нәрсе анық, бұл махаббат хикаясы жай ғана аяқталмайды.